елімізде электр энергиясының тарифі әзірге өзгермейді бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте кегок акционерлік қоғамының басқарма төрағасы хабарлады бақытжан қажиевтің айтуынша қазіргі тариф 2020 жылға дейін бекітілген жиында энергетикалық нысандардың қысқа дайындығы да сөз болды наша компания кегок Kigok... компаниясы өзіне тиесілі жүндеу жұмыстарының барлығын жүргізді тек экспо көрмесі кезінде бір желіні жүндеуді кейінге қалдырған едік қазір солтүстік пен оңтүстікті жалғайтын бұл аралықтағы жұмыстар толық аяқталды бірінші қазанға дейін барлық компаниялар қажетті құжаттарын дайындап қысқы маусымға сақадай сай болуы тиіс